Қайырлы таң көрермен, өздеріңіз байқап тұрғандай, мінекей біздің студиямызға керемет қазақ әйелдерінің ұлттық бас киімі, кимешектердің керемет үлгілері келді. Бұл кимешектерді кім дайындады екен, жалпы кімнің қолынан шыққан дүние екен, мен сіздерге таныстырайын. Гүлзада Усманова ханым, қолөнер шебері бүгін бізде қонақта. Қайырлы таң, студиямызға қош келдіңіз. Қайырлы таң, саламатсыздар ма? Таңғы көңіл күйіңіз қалай? Аллаға шүкір, жақсы. Бәрекелді, енді таңғы уақыттарда осындай бір адамға бір шабыт келе ме сізге? Я әрине, демалып тұрған кезде бір... Идеялар келетін шығар. Я, я. Мысалға кимешектерді, бұл енді біздің өзіміздің бас киіміз ғой, ұлттық бас киіміз, киелі кимешек. Алдында біздің әжелеріміз, аналарымыздың бәрі осылай кимешек киген. Және де бұл кимешектерді жақ-жаққа бөлінген. Бұл кимешектер біздің дәуірге жеткенше, ру-руға да бөлінген екен, тарихына үңіліп қарасақ. Мысалға айтатын болсам, қызыл жақ, сары жақ, ақ жақ деген кимешектер болады. Бұл бірінші қыздар келін болып түскен кезінде қызыл жақ кигізген екен. Ол әр жерлерде әр түрлі болған екен. Мысалға албандарда қызды ұзатып атқан шешесінің өзі қыз жасауына қосып берген екен. И ол мысалға жас келіндердікінің алдыларында мынау сияқты ою өрнектері, мынау сияқты ою өрнектерін қызыл менен гүлдеріне көбірек қызыл нелерді жүргізілген, и сосын сары менде аралас болған, и мынау сияқты тастарында күмістен, алтыннан жасаған алдыңғы кезде де, енді қазір олай жоқ қой, қазір енді былайша бүйтіп не ақсақ көптер кимешекті біле бермейді. Енді қазір менімше әжелеріміз де көптері білмейді. Өзімде бұл салаға келген әлі көп болған жоқ. Бір екі жылдай болып қалды енді. Не түрткі болды? Не себепті болған кезінде мен негіз өзім тігінші емеспін. Мен анамнан өткен бұл. Анамда тігінші болмаған, енді қазір кәрілі кісі ғой, енді ол алдында біздің аналарымыз енді білмедім, сантиметр болмаған ба, мен мамам өзі, мен есім білгелі, бір қарыстап-қарыстап солай үйде киімдерді пішіп тіккенде, енді сол анамнан өткен шығар деп ойлаймын, бұл өзім осылай қызығып, и сосын уақыт өте келе, енді алдында киім, жай көйлек, жилеткалар тігіп жүргем. Кейін енді бүйтіп үңіліп қарасам, мысалға қазіргі кезде кимешектеріміз ұмыт болып бара жатыр екенде өзіміздің. И қазіргі көп тігіншілер де мысалға кимешекті тіге бермейді екен. И бұл кимешекті де мысалға мен тігіншімін деп әркімде өз алдына бүйтіп пішіп тігіп кете салмайды. Бұл себебі бұлардың кимешектердің алдыңғы өңірі, артқы өңірі деген болады. И бұларда мынау жақтарынікі, мынау алдынікі екше болады мына жерлері, да? Бұл жерлерінде өзінің өлшемдеріменен өлшеп не қылмасаңыз, бұл әр неге түсе бермейді бетке. И сосын бұл кимешектерде мына жерлері болады, бұл төбешік деп айтылады. И мынау маңдайша деп айтылады, а мына жақтарын жақ деп айтамыз. Ал енді жаңағы қызыл жаққа келетін болсақ, албандарда солай екен, мамасы қызын ұзатып жатқанда өзінің анасы қыз жасауына қосып берген екен, жасау ретінде. И ол қызыл жақты алдында біздің уақытқа дейінгі кезде ол қызыл жақты бір бала тапқан келіндер киген екен. Оны өзі арнайы енесі бір өзінің әжелерін, абысын, келіндерін, туыстарын жинап, солай бір кішігірім бір мереке жасап, сөйтіп бір бала алып болған екен, кидірткен екен өз солай салтыменен. Онда да кидірте салғанда, мысалы, жай адам емес, онда арнайы бір жас үлкен аналарымызды шақырып, жаңа көп балалы, көргенді, инабатты, сондай аналарға арнай кидірткен екен сол сияқты болсын деп. Ал мен білуім бойынша, керейлерде енесі жасайды екен қызға, келген қызға енесі жасап береді екен кимешекті. И тағы да бір тарихын біліп айтатын болса, мысалға сар жақ деген кимешек болады. Ол сар жақты мынау 40-тан өтіп, 50-ге келіп, уже құда-құдағи болатын уақытта, бала шағасы өсіп, сондай уақытта сол сары жақ деген кимешек киген екен алдында. Ол сары жақ дегеніміз ой өрнектері көп болып, мынау сияқты тастарменен алдында, енді мысалы қазіргі заманда да
мынау 40-50-ге барған екен, бала шағасы өскен екен, аналарымыз да енді сәл үлкейіп, есін тоқтатып, сәл ана ончамша нені киімдер кебірген сәл салмақты бұл бір алтындар көбейіп деген сияқты шуба киіп деген сияқты сол сияқты болған ғой бұрында да сар жақтар. Сол кезде сол 40 пен 50-де болған кездерде сар жақ киген екен алдын аналарымыз. Ал ақ жақ дегеніміз, бұл ақ жақ қалай айтсам болады, мынау несі жолдасы өмірден өткенде сондай кезде ақ жаққа ауысқан екен. Бірақ бұрында бір аналарымыз ақ жақты кимеген де екен. Неге десеңіздер, ол мысалға өзі күйеуі қайтса да, мысалға бала шағасы көп болып, өзі өсіп, өні балдары бір сол болып неғып қалған кезінде бір аналарымыз оны кимеген де екен. Енді Гүлзадан ханым, 2 жыл болды осы саламен айналысып жатқаныңызға, не себепті осы кимешек деген ой келеді? Мысалы әркімде әртүрлі қолданыс келгеннен кейін. Жоқ әлде тағы да басқа мысалы дүниелерді тіке бересіз ба? Осыған бір тоқталып өтейікші. Иә, басқа да нелер тігемін. Негізі кимешекке дейін мен өзім мынау сияқты камзолдарды, көйлектерді тігіп киемін. Енді бүйтіп шлейшкім бүйтіп не дейді анау көп бүйтіп сатып та ала бермеймін. Киімдерді өзіме өзім тігемін. И тағы да бұған кимешекке келгенім себебім, енді Аллаға шүкір деп айтайын, өзімде енді біраз жыл болған, 5 уақыт парызымызды орындап жүргенімізге, ал қазіргі таңда мынау не дейді, хиджаб, сондай нелер болып кетті ғой. Соның артынан ба, әйтеуір білмеймін, осы неге қызығушылық танытып, сонымен осы кимешек. Сұраныс қандай қазіргі таңда? Енді әлеуметтік желіде міндетті түрде отырасыз. Иә, біздің қыз-келіншектердің арасында қызығушылық қазір жақсы, қазір қызығушылық енді жайлап артып жатыр. Себебі бұны айта берсек, дәл қазірде көп әжелеріміз, аналарымыз білмейді екен бұны. Енді жастар енді айта алмаймын, енді олар білмейтін де шығар. Мысалы мен өзімде енді жасым Аллаға шүкір 40-тан астым ғой. Менде осы уақытқа шейін бұндай кимешектерді бүйтіп білмейді екен де тарихын. Бұның тарихы өте терең екен, кимешектің тарихы. Енді ғана жайлап біліп жатырмын. Соның үшін қазір сұранысқа енді неғып жатыр. Енді бәріміз мысалға өзіміздің ұлттық киімімізді танып біліп, егерде әжелеріміз, аналарымыз барлығы осыған неғылып, енді бас бұрып, бұрынғы немізді киетін болса, одан да сұраныс көбейді. Идеяны қайдан аласыз? Идеяны сол тарихи кітаптардан іздестіріп, енді анау бұрынғы ескі кинолардан қараған кезімізде. Мына дизайнның барлығы өзіңіздің қолыңызбен сызылған ба? Иә, бұларды негізінде мыналардың барлығын анандай не вышивка тігетін машинкілер тігеді ғой. Ол машинкілерге сол оюларды салып, онда өз программалары бар ішіне, солай қазақша оюларды кіргізіп. А мына бір кимешек заманауи стильде тігілген. Иә, бұл енді қазіргі жастарға, қазір мысалға көптері бәрінде осылай тіге беретін болсақ, егерде қазір көптерде бұны кие бермейді, жас үлкен апаларымыз киеді. Енді жастарға сол арнайы осылай тақиямен де істеп жатырмыз. И осылай маталарда тақиянды өзіңіз тігесіз. Иә, тақиянды өзіміз тігеміз ғой. Мына тастарын арнайы жасап. Осы бір кимешек бағасы қанша болады? Айта кетіңізші, тоқталып өтіңізші. Енді бізде қарапайым деген кимешегіміз бар. Ол мысалға намазға да, жас үлкен апаларымызға да киюге ыңғайлы. Енді ол тіккен дүниемнің бәрін алып келуге нем болған жоқ. И оны да мысалы қарапайым кимешекті де мен желілерге шығарып неғыған кезімізде оны қажапа деп атаймыз. Себебі ешқандай ой өрнексіз, өзі қарапайым. Көп аналарымыз қазір оны қажылыққа барғанда да алып жатыр, киюге ыңғайлы. Сол барлық әуірет жерлерін жауып тұрады. Сонысымен ол ерекше, олар енді 6000 теңгеден басталады. Ал мына кимешектерге тоқталып өтіңіз, бағалар қандай? Бұл кимешектердің енді мынау, бұны мысалға тақиясыз да жай өзінде кисе болады. Не дейді анау неменен де орамалмен де орап кисе болады. Енді мына тақиямен де кисе болады. Енді тақиямен киген кезде сәл сәнді и сосын әдемі көрініп тұрады. Жас қыздарға байланысты, иә? Иә, бұны келіндер де кисе болады, қыздар да кисе болады. Бұлардың бағасын енді қатты қымбаттай емес аса. Рахмет. Қол жетімді дейсіз ғой, енді бағасы. Иә, қол жетімді.
қазіргі таңда осы кәсіппен, бизнеспен айналсам, өз ісімді дамытам деген кәсіпкерлерге мемлекет тарапынан қолдау жетерлік. Сіз ие болдыңыз ба? Әрекет жасап көрдіңіз ба? Мемлекет тарапынан қандай да бір жеңілдіктер болды ма? Негізі бар ғой анау. Кәсіп бастайын дегендердің гранттар бөлініп жатыр қазіргі таңда. Грант алған. Пайызы аз. Несиелер де беріліп жатыр. Несие алып көрмеген, мен грант алғам 2019-да. Ол кезде бірақ тігіске деп алмағам. Сөздің шыны керек ол кезде. Басқа сала бойынша. Дұрыс. Енді Гүлзада ханым, жалпы айтқан кезде осы қол өнермен айналысудың жеке тұлғаның қалыптасуына әсері қандай? Негізі үйде отқан аналарға бұл ыңғайлы. Енді бәріміз, мысалы мен көп балалы анамын да, енді бала шағаның әйтеуір мектебі бар, үй жұмысы бар демекші. Бұл мен өзіме ыңғайлы болды. Алдында енді басқа да жұмыс істегенмін. Енді ол жұмыста бару бар дегендей, үйдің бала шағаның тірлігі бар дегендей, кейін өзімнің онысына тігіске қызығушылығым болған екен, осыны таңдадым. Қазір үйде енді өзіме ыңғайлы үйде отырып, бос уақытында, и жаңағыдай, сіз айтқандағыдай, шабыт келген уақытта үйдің жұмысын тоқтата салып, жүгіріп барып, өзіміздің ойымызды жасап, сондай қылуға жақсы. Тек өзіңіз тігесіз бе, жоқ әлде белгілі бір жаныңызда жұмыспен қамтып отқан нәзік жандылар бар ма? Жоқ, мен қазірше өзім деп те айта алмаймын. Дизайнер Ағмарал апай бар. Сол да көбінесе мынандай нелерді алдындағы мына ою өрнектерді нелерді сол апай маған үйреткен. Мына сырып тігу дегендерді барлығын сол апайдан үйренгенмін. Мынау кимешектің де тарихтарын сол ана Тілек Сұлтан деген кісіден де естіп не қылдым. Өткенде өткен айдың 20-сына ақ орамал атты не болған? Сол кезде қатыстық, сол кезде кимешектерді апардық, сол Тілек Сұлтанмен танысып, сол кезде одан да әрі қарай кимешектің тарихын жақсы түсініп, енді кішкене не қылдық. Түсінікті. Қалай үлгересіз? Әйел азаматшасы, отбасының тірлігі, бала шаға, өзіңіздің ісіңізді дамытып жатырсыз үйде отырып. Енді әрекет қысаңыз барлығы болады ғой. Бәрін уақыт-уақытыменен. Негізінде өз адам өзі өзінің сүйген жұмысымен айналысқан кезінде бір не қалады ғой, бір рахаттанады дей ма қалай. Сол сияқты бір ана бала шағаны шаршайсың, үйдің жұмысынан да шаршайды ғой енді әйел кісілер. Сол уақыттарда маған мысалға бұл жақсы да. Бір мезгіл демаласыз ғой. Иә, кішкене сәл ойланып, жан жаққа қарап, мынаны не істесем қалай болады екен дегендей. Бір шетінен маған бұл ыңғайлы енді. Енді қолөнер бұйымдарының ұмыт болғандар көп пе, қайтадан жаңғыртуы жүзеге асып жатыр ма? Ұмыт болғандар көп, енді қазір негізінде мемлекет тарапынан осындай мысалға үйде отырған аналарға осы ұмыт болып жатқан мысалға камзол дейміз ба, осы кимешек дейміз ба, соларға сәл көбірек не дейді, көңіл бөліп көмектессе нұр үстіне нұр болатын еді. Түсінікті. Гүлзада ханым, жалпы айтқан кезде ісіңіз өркендей берсін, дами берсін дейміз. Осындай қазақы кимешектер тек қана біз енді наурызда емес күніге кисек те жарасады. Сондықтан да біздің бұрынғы аналарымыз, апаларымыз киген кимешек қазір сұранысқа арта берсін дейміз. Алдағы жоспарларыңызға бөлісе өтсеңіз. Енді қазір алда тағы да ойлап жүрген жоспарларымыз, мысалға бұл кимешекпенен қосып, үстіне бір камзолды да сонымен бір үйлестіріп, қазақи солай болса деп ойлаймын. Енді мынау түрк көрсете берсем болады ма? Мынау үстіндегі камзолды да өзім тіккенмін. Енді қазір осылай камзолдар кішкене сәл модаға шығып неткен екен. Мына ішіндегі көйлекті де алдында енді біраз болған, оны өзім тіккенмін. Онда сондықтан мынау камзолға мысалға мынау басымдағы енді қазір сәл заманға сай қылып тақия қылып и мынаусын қошқарым үйізбенем түрлі дизайндарда мынау несінде өзім мына алдындағы моншақтарында өзім қолдан тіккенмін. Негізінде мына қошқарым үйізді бәрін сол кішкене мынау ақ болған екен. Кимешектің өзі де асты төсегі ақ болғаннан соң ақтан тігіп мынау оюларымды кішкене сәйкестендіріп. Камзолға қанша күн уақыт кетеді тігуге?
А негизинде буган бир күндө жеткиликти. Неге десеңиз, буда мисалга битип айтатындай бир размер чыгарып тикпейсиз, кең болуп адам денесине не болуп туруу үчүн. Сондуктан бул кеңдеу молдау болуп тигилетин болгон. Кийин бир күндө маган энди бир күндө бир камзол тигүүгө болот. Баракелла. Рахмет жумушуңузга толугай табыстар тилейбиз. Ошондой дүйнөлөрүңүз менен ар кезде куантып жүрө бериңиз. Эң башкысы сураныс тутумушуларыңыз көп болсун дейбиз. Таңгы тилегиңиз көрүрмөндөргө. Көрүрмөндөргө айтарым, урматтуу аналарыбыз, әжелеримиз, кыз-келинчектер, курдаштарыбыз, баарлыктарыңыз осылай өзүбүздүн казакый улуттук немизди дамытып, өз-өзүбүздү кичкене осылай кийимчектерди кийип, аналарыбызга, әжелеримизге сыйлап, айтор бир-бирибизди урматтап жүрсөк деймин. Бир-бирибизге насихаттап, өзүбүздүн умут болгон дәстүрлөрүбүздү. Тагы да барлык аналарыбыз, барлык эл журтубуз, заманыбыз тынч болсун, элибиз аман болсун. Баракелла, рахмет. Гүлзада ханым, жумушуңузга толугай табыс.